Шетелден азгем ақпар. Ресей армиясы Украинаның Донецк облысындағы Солидар қаласын басып алды. Мұны Ресей қорғаныс министрлігі осыдан бірнеше сағат бұрын жариялады. Оның мәлімдеуінше, енді Бахмут қаласындағы украин сарбаздарына құрал жабдық жеткізу жолы кесіледі. Алайда ресми Киев бұл хабарды растамай, Солидар үшін шайқастың жалғасып жатқанын ескертіп, Мәскеуді ақпараттық шу көтерді деп айыптады. Бірқатар сарапшылардың ойынша, Солидар шағын ғана елді мекен болғандықтан, Ресей әскері үшін оның айтарлықтай маңызы жоқ. Алайда Мәскеуге қазір мардымсыз болса да әйтеуір бір жеңісті жариялау қажет болып отыр. Өйткені ресейліктер жаздың соңынан бері Украинада қайта-қайта жеңіліске ұшырап, ақпанның 24-нен бері басып алған территориялардың 40%-дайынан айырылып қалды деген пікірлер де бар. Айта кетейін, түнгі үндеуінде президент Владимир Зеленский Солидар мен Бахмутты Донецк облысын қорғау жолындағы басты мәселе деп атаған еді. Мен қолбасшылар штабымен кездесу өткіздім. Әрине, негізгі мәселе Солидар, Бахмут, жалпы Донецк бағыт үшін күрес. Біз қажетті шешімдерді әскерімізді күшейтуді және командирлердің алдағы күндерді жасайтын қадамдарын егжей-тегжейлі талқыладық. Сонымен қатар жауынгерлерімізді қару-жарақпен, оқ-дәрімен қамтамасыз ету тетіктерін, серіктестерімізбен тиісті ынтымақтастық жайттарын да қарастырдық.